Шымкентте жыл бастан бер алып қашу дерегі бойынша бір азамат 4 жылға сотталды десе де, заң жүзінде құқық қорғау органдарына жүгінбегендер саны белгісіз дейді мамандар. Ал былтыр қалыңдықтың келісімсіз үйлену мақсатында қызды алып кеткен жағдай болғанмен олар сотқа жетпеген. Прокуратура қызметкерлері жәбірленуші тарап кешіріп, екі жақта келісімге келуіне байланысты іс қысқартылып отырғанын жеткізді. Алайда жаңа заң аясында талап күшейіп отыр. Алып қашу бойынша бізде жалпы бұрыннан бері 125-ші бап деген көзделген болатын, адам ұрлау деген. Енді қызды алып қашу бойынша деректер бұрыннан бастап, бұрында көп дерек болатын, бірақ қылмыстың аяқталуына байланысты сотқа бұл істер көп бара бермейтіндер. Қазіргі таңда отбасылық әлемге байланысты, өзгерістерге байланысты, отбасылық қылмыстарға байланысты аса маңызды көңіл бөліп отырамыз. 15 сәуірден бастап тұрмыстық зорлық зомбылық фактісіне қатысты жауапкершілік күшейтілді. Мәселен, бұрындары мамандар аталған саладағы құқық бұзушылықты тіркеумен ғана шектелген болса, былтырдан бастап зорлық зомбылықтың алдын алу үшін оны анықтауға кірісті. Полицейлер содан бері қалада әйелдерге қатысты заң бұзушылықтың азайғанын айтады. Әйелдерге қатысты жасалған қылмыстар 32.2%-ға азайған болса, соның ішіндегі отбасындағы зорлық-зомбылықпен күресу мақсатында атқарылған жұмыстардың нәтижесінде отбасы тұрмыстық қатынаста жасалған қылмыстардың саны 49.2%-ға 7-ден 4%-ке төмендеп отыр. Сонымен қатар дөңгелек үстел аясында түзету енгізілген заң бойынша әйелдерді ұрып соғу, денсаулығына қасақана зиян келтіретін жағдай үшін қандай жаза қолданылатынын айтылды. Атап айтқанда енді нәзік жандыларға қауіп қатер тегізген азаматты 8 айлық есептік көрсеткішке дейінгі айыппұлдан бастап 12 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы күтіп тұр. Әсел Мәлік, Мирас Ашенов, Талғат Абдынабиев, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.